Бүгін елордада Global Islamic Finance Awards исламдық қаржыландырудың ғаламдық сыйлығын табыстау рәсімі өтеді. Бұл жаһандық деңгейдегі шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтіліп отыр. Сондай-ақ мәртебелі меймандар қатарында Татарстан мен Джибути республикаларының президенттері, исламдық қаржыландыру саласының әлемге әйгілі сарапшылары және жүзге тарта мемлекеттік қайраткер бар. Салтанатты шараның басы қасында біздің түсіру тобымызда жүр. Қазір студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Рауан Мыңбаев әлемдік шараның маңызына кеңірек тоқталып өтпек. Қайырлы күн, Рауан. Исламдық қаржыландыру сыйлығының иегерлері қандай талаптар бойынша таңдалады? Рахмет, Әнуарбек. Бүгінгі шарада исламдық қаржыландыру саласы бойынша жаһандық көшбасшылар анықталады. Яғни дәл қазір үздік ислам банкі, үздік исламдық сақтандыру компаниясы, ислам қаржыландыру бойынша үздік заң компаниясы және инновациялық өнім сынды 50 аталым иегері белгілі болады. Сондай-ақ ислам қаржыландыру бойынша жаһандық көшбасшы және ислам қаржыландыру бойынша мемлекет көшбасшы деп аталатын жоғары дәрежелі марапаттар табысталады. Естеріңізде болса, 2014 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев ғаламдық көшбасшы сыйлығының иегері атанған болатын. Айта кетейік, бұл мәртебелі шара 2011 жылдан бері өткізіліп келеді. Мұндағы мақсат исламдық қаржыландыру саласындағы үздіктерді анықтап, шариғат жолын ұстанып, адал еңбекті арқа өткендерді ұлықтау. Сондықтан ислам қаржыландыруы бойынша жаһандық сыйлығы абыройлы әрі негізгі марапат болып есептеледі. Оның үстіне салтанатты шараға мемлекет басшылары, үкімет өкілдері және халықаралық банк жетекшілері жиылды. Бүгінгі басқосу салтанатты кешкі ас үлгісінде өтіп жатыр. Бағдарлама бойынша санаулы сәттерден кейін мұнда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев келеді. Ерекше атап өткен жөн, ислам қаржыландыру саласы Астана халықаралық қаржы орталығының маңызды бағыттарының бірі. Сол арқылы елімізге қыруар қаражат, ауқымды инвестиция тартуға мүмкіндік мол. Оның үстіне бұл саладағы банктер тұтынушыларға пайызсыз несие беру ісімен әлемге әйгілі. Әнуарбек, әзірге айтпағым осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, тікелей байланыста әріптесім Рауан Мыңбаев болған еді, ал біз жаңалықтарымызды әрмен қарай жалғастырамыз.